Болат Назарбаев кім? Ол 1953 жылы Алматы облысы Шамалған ауылында Әбіш пен Әлжан есімді шаруаның отбасына дүниеге келген. Үйдің кенже баласы. Экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың туған інісі. 1970 жылы механизатор мамандығы бойынша техникумда, 71 жылы әскери борышын өтеуге аттанған. Оның еңбек жолы сантехниктан басталып, нан шығаратын зауыттың директоры, ал тәуелсіздік алған соң, яғни ағасы билікке келген соң, ірі компаниялардың басшысы қызметін атқарды. 97 жылы BN Invest Holding'ын құрып, бай адамдардың тізіміне іліккен. Ал 2000 жылдары Қазақмыс компаниясының директорлар кеңесінің мүшесі болған. Болат Назарбаевтың бірінші әйелінен 2 қыз 1 ұлы бар. Ол бұдан кейін де шаңырақ көтеріп бірнеше рет балалы болған. Ол онкология, қант диабеті, жүрек ауруына шалдықты. 2023 жылдың шілдесінде Болат Назарбаевтың жағдайы нашарлай бастады, ал 4 қарашада ауыр жағдайда ауруханаға түсті. Халық арасында Болат Назарбаевтың жасаған қайырымды істері де бар екен. 2010 жылы Болат Назарбаевтың қолдауымен табиғи апаттан зардап шеккен Қызылағаш ауылында 20 тұрғын үй салынды. Болат Назарбаев жеңіс күніне орай Ұлы Отан соғысының ардагерлері үшін жыл сайын мерекелік іс-шаралардың басты демеушісі болған. Айтпақшы, оның салихалы ұрпақ қоры 2020 жылы коронавируспен күреске 150 миллион теңге қаржы бөлген. Кей дерек көздерде Болат Назарбаевтың 3 мешіт салғаны мен 4 рет Меккеге қажылыққа барғаны жазылған. Кәсіпкер Қазақстанның ең бай адамдарының қатарына кіреді, бірақ осыдан 3 жыл бұрын берген сұхбатында ағасынан ешқандай қызмет сұрамағанын, ауыртпашылық салмағанын айтқан. Қиындығы болды, мен бәрі ойлайды ғой деп мына. Мен осы уақытқа дейін бәрі айтады ғой, үлкен ағасы көмектесіп жатыр, бауыры көмектесіп жатыр деп. Мен айтып отырмын, қазір осы үлкен кісіде есейіп шығар бұл бәрін. Мен ол кісіден осы уақытқа дейін бір жұмыс сұрастырған жоқпын. Мен ана жерде жұмыс істегім келеді. Ана басын жұмыс істесе фамилияда жетеді дейді ғой. Ары қарай өзім алып кеттім. Яғни сіз ағаңызға ауыртпалығымды түсірмейсіз? Түсіргім жоқ. Осы жерде бір аға мен інінің арасындағы сыйластық. Ол кісі маған әкедей болып кетті ғой. Иә. Әкедей болып кетті. Ол кісі даже мына келгенде үйге звондап телефонды алып отырып орнынан тұрып кеттім мен. Қуанып кетесіз ғой. Иә, тұрып жүріп кеттім. Біреумен отырып сөйлесе алмаймын. Оқиғасынан кейін Болат Назарбаевтың іс-әрекеттері анықтала бастады. 2022 жылдың 42-гінде Аманат партиясына Алматы облысындағы адамдар тобынан заңсыз әрекеттерге шағым түсті. Партия бас прокуратура Алматы, Талғар, Астана, Қаскелең және Түркістан облыстарындағы 244 гектар жер бойынша сауал жолдады. Бұл жерлердің көпшілігі заңсыз берілгені анықталды. 2023 жылдың ақпан айында Болат Назарбаев компанияларының жерлері мемлекетке қайтарылғаны белгілі болды. Маңғыстау облысында 239 мың гектар және Жамбыл облысында 60 мың гектар жер қайтарылды. Олардың меншігесі Болат Назарбаевтың еншілес компаниялары болды. 2023 жылдың наурыз айында Болат Назарбаевқа Алматы зауытының акцияларын мемлекетке қайтаруға міндеттелді. Қаржы министрлігі мемлекеттік және жекешелендіру комитетінің талап арызы бойынша жоғары соттың азаматтық істер жөніндегі сот алқасы Болат Назарбаев пен PLSTM жауапкершілік шектеулі серіктестігіне Алматы ауыр машина жасау зауытының акцияларын мемлекетке қайтаруды міндеттеді. 2023 жылдың сәуір айында Әлия мен Болат Назарбаевтардың Алматы маңындағы жерлері шешім бойынша мемлекетке қайтарылғаны белгілі болды. Болат Назарбаев жақында ғана Барыс автобазарынан айырылған еді. Алматы облысының соты ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді бөлу кезінде облыстық органның және жер ресурстарын басқару жөніндегі орталық уәкілетті органдардың келісімі болмағанын анықтады. Болат Назарбаев марқұм ата-анасының жанына, яғни Алматы облысы Қарасай ауданы Шамалған ауылындағы қорымға жерленбек.